Соғыс деген немене? Тек қана апат қырғын ба? Арман тілек ақыл ойды апаратын құрдымға. Соғыс деген аққан соры ақ сүйектің құлдың да, соғыс деген төккен ары қыздың және ұлдың да. Соғыс деген жаралмаған жалғыз ғана қан үшін, соғыс деген сорайдаған содырлардың табысы, соғыс деген сақаймайтын есуастар дәрісі. Соғыс деген, соғыс деген сойқандардан қорғанғандар намысы, соғыс деген сотқарлардың қолындағы найзасы, қолданады, долданады таусылғанда айласы. Соғыс деген зұлымдықтың айнасы, соғыс деген біреулердің шығыны да, біреулердің пайдасы.